Армысыздар, эфирде ауырайы болжам мен Жаннұр Сүндетұлы қызы. Ауырайы болжамының демеушісі Волынка ет өңдеу комбинаты. Алдағы демалыс күндері ауа температурасы сәл төмендеп, күндіз термометр бағаналары плюс 30-31 градусты, ал түнде плюс 18 градусты көрсетеді. Күн бұлтсыз ашық болады. Солтүстіктен шыққан жел екпіні солтүстік шығысқа ауысып, секундына 9-11 метрге дейін еседі. Атмосфералық қысым қалыпты. Күннің қатты ыстығында далада көп жүрмеңіздер. Абай болуларыңызды сұраймыз. Демалыс күндері Қарағанды облыстық бейнелеу өнер мұражайында жазғы пейзажға бай әдемі суреттелген көрме өтеді. Бұл көрмеден табиғат ананың тылсым дүниелері мен шексіз кеңдігін көре аласыздар. Ауа райы мәліметіне оралсақ, келесі аптадан бастап ауа райы бағаналары сәл төмендей бастайды. Ауа райы құбылмалы болып, аздаған жауын-шашын күтілуде. Тіпті кейбір аймақтарда найзағай жарқыл ойнауы ықтимал. Күндіз ауа температурасы плюс 27-31 градусты, ал түнде плюс 16-21 градусты көрсетеді. Батыстан шыққан жел екпіні солтүстік батыске ауысып, секундына 8-10 метрден 20 метрге дейін желеседі. Атмосфералық қысым нормадан төмен. Ауа райы болжамының демеушісі Волынка ет өңдеу комбинаты сіздерге көтеріңкі көңілке мен дәмді асқа толы дастархан тілейді. Аман сау болыңыздар. Волынка. Бесконечность удовольствия.